Келесі сөзді Бекзат Мақсатқанұлы сізге. Қанысыздар ағай. Мына нәрсеге баса мән беру керек деп ойлаймын бүкіл қазақ халқы. Осы наурыздың 10-ына дейін бүкіл қазақтың басын ауыртқан, бүкіл қазақтың жүрегін сыздатқан мәселе ол Қытайдағы қазақ мәселесі болатын. Қытайдағы қазақ мәселесі дедің үшін деген қазақтың тағдырына бас ауырттық барлығымызда. Оның ішінде Серік Жанбастаған атау жұрт еріктілері осыған күндізгі осыларды құтқару үшін жұмыс істеді. Енді наурыздың 10-нан кейін Серік Жанды жазықсыз жаламен ұстағаннан күннен бастап бүкіл халықта сезген болар. Біздің сезгеніміз бір нәрсе болды. Ол енді бұл ол мәселе Қытайдағы қазақ мәселесі емес, Қазақстандағы Қытай мәселесіне айналып кетті. Бұны қалай деп ойлайтын шығар кейбіреулер. Себебі біздің осы өзіміз аға тұтып жүрген, қадірлі болып жүрген кісілердің қолымен қазақтың алдында беделді болып жүрген, біз бала кезімізде соларды үлгі тұтып жүрген кісілердің қолыменен арыз жазғызып, өзіміздің бізді қорғауға тиісті күш құрылым органдарының күшіменен Серік Жанды жазықсыз ұстап келуі. Бұнда бұл қалай болады? Барлығы да Қытайдың ыммен жыммен болып отырған нәрсе. Сонда Қытайдың бізге деген қазақ тәуелсіз деп мақтанып, біз тәуелсіз деп кеуде қағып жүрген Қазақстанның тәуелсіздігінің қаншалық дәрежеде қауіптеніп тұрғанын білдіреді бұл. Қытай ау 5000 шақырым Пекинде жатып алып, мен жерде айтқанын істетіп отыр. Сондықтан осы тәуелсіздікті қадірлейтін қазақ азаматына да барлығына да айтарым. Енді біз халық болып осы тәуелсіздігімізді сақтаймыз десек, Қазақстандағы Қытай мәселесіне баса мән беруіміз керек. Осы менің айтарым. Можно переведу я, как кішкана? Люди, которые являются из незарегистрированной организации Атажот Еріктілері, говорят о том, что дело Серікжана Біяша, ну я буду делать как бы общий вывод, да, они говорят о том, что эта проблема не только Серікжана Біяша, и это стало проблемой именно не только казахов, которые находятся в Китае, но и проблемой большого масштаба, то, что происходит сейчас отношения с Китаем и Казахстаном. И поэтому, если мы хотим сохранить свою независимость, если мы говорим, что мы независимая страна, да, свободная страна, мы должны уделять большое внимание проблеме именно вот Китая, отношения Китая с Казахстаном, потому что это большая проблема. Мы должны сохранить свою независимость. И наши правоохранительные органы должны думать о безопасности нашей страны, а не симпатизировать Китаю. То есть, понимаете, да, о чем я говорю? Таким образом, сейчас эта проблема стала большой проблемой и поднялась благодаря делу Серікжана Біяша. Проблема именно, как бы сохранить нашу независимость. И мы надеемся, что эти проблемы будут разрешены.